Астанадан үй алып жатырмын. Сол сіздердің арқаларыңыз, осы компанияның арқасында. Сіздерге көп рахмет, осы компанияға көп рахмет. Арайланып атқан кезде азаттан, шын құтылдық бодандықтан, азаптан. Желтоқсаншы жалын жас. Астанадан келіп, пәтер алып жатырмын. Мына компанияны осы, міне, мына жеңгем әлі менің менторым болады, міне, Әсия. Осы айтып, жеңгем айтып, жаңағыдай осындай бір күшті компания бар, осылай көмектесіп жатыр елге, 3,7%-пен беріп жатыр недвижимость, 4%-пен машина беріп жатыр, без подтверждения дохода деген жағдайлар айтты. Сосын басында бірден сенбедім мен. Жезқазғанда жүргенде осылай маған осындай компания бар, осылай ақшаңды сал дегенде, басында мен ең бірінші өзім барып көрейін ол компанияны дедім мен, көрейін деп. Сосын Жезқазған осы жаққа келдім балалардың каникулында, балалармен бірге осы летний, қысқы каникулда келдік қой. Сол кезде келіп, компанияға келсек, сделка болып жатыр екен, сендім. Жақсы, құтты болсын, баянды болсын, пәтерді ала беріңіз. Астанада пәтер жетеді. Келеміз, тағы да келеміз. Планында бар бұның. Жоспарда бар, жоспар. Рахмет. Компания лимузин беріп, біз соның ішінде кетіп бара жатырмыз. Ақерке, міне, бақытты болып отыр. Иә, қолында Әшжан берген гүл беріп гүл. қойды жеңгесі. Мінекей. Жаным қазақ, қаным қазақ боп тудым, жан қалауын жүрекпен ұқ тек толдың, шаңырағыңа бір уық боп қадалып, арманым жоқ, астында өлсем көк тудың.